Kur'an sözü kasiyet, Peygamber sözü ösiyet deydi atamızın. Osa onu otursunuzda. Marhum Abdugattar onu ustazımızdan onu Muhammed Ali bağrımızdan toyun kasiyetli Kur'an'dan başlayıp ağayın. Al, tanıştılar. Жүріс тұрыс тоқтатайық, Құранға құрмет көрсетейік, бісміллә деп ортаға Шакришан ұлы Абдусаттар ұстазымыздың ұлы Абдулла бауырымыз ортаға шақырайық. Батасын, дұғасын Абжаппар ұстазымызға сұрайын ашады. ثمرة رزقا
متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا اغفر لنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يجرة الشغز جمز رحمد ميرم بكشر من الله سغن وشوف قوت سنة غدم دجر بسلب برشا مختم ودقت سغن رنين سيكت پیغمبرنا محمد صلى الله عليه وسلم در وشن نقصد قرآن جايران دسترخان كوك بير وطقامنا توي Ayrıca zikirde Allah'ımızın kabiliyeti var. Bu şekilde gittiğim bu kul, mumun, Müslüman bağırlarımızın duatlıkların kabiliyeti, mol sahipların esbiyeti var Allah'ım. Sol sahiplerden iman İslam yolundaki nevrelecekse öyle mumun, Müslümanların ruhuna. O sokulacağın bağırlarımızın ümitkir boğan, ata, ana, ecdet yürüttürğa, arna, yavuşla, evletten ümitkir boğan, Şefrişen atamızın ruhuna, Şefrişen'den dümdün ütkün adı, şükürtün, adı sattar, adı akbarlar, cani, ülken dövüşler, barşanma, Müslümanlar, Allah savaplar cekizde gül. Bizim küreklerimizden günahları bize keşirilip, Kur'an nurumun cekhan yerlerini yollandırıp, ahiretlerin cennetten ruhlarını şatkılıp, Allah öz rahmatın alı var. Ne yer kalka amaçlık ver, sonu üçünce olsa, Şefrişen evliyetine amandık, uzak ömür baktık adet beri var. Buna bir başlı yıkı olup, yürüyen otan babamızın, Allah dinlerin sağ ömürlerin uzak. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Kadiş anamızın arasında oğlu mahabbet nasip edip, iman İslam'da birbirinin kurnetine bırtmak gerektiği ömür geçiyor. Nasip edip var. Cenni sonunda sadık kız yüperden terbiyeyip, ırfağından okuyan ağlı mukarriler çıkıp, nasıl babamız, vekirlimiz, Nemiriş öbürü sürsük sigen o sevletin ülken karı kacı ata ecelerinin bulunu nesilip görürler. O sevletti bastı vatkan Ebzi Cepar ciğerini ya Allah, din sağlık ver, mutlu, kuş kuvvet ver Allah da Allah. Ömürlerce, basmak dünyalarını zirikettir bir. Neki o sevletin Allah'ın nazar kışken, kasetli orduğunu nasıl bürken de, ki elinde tanımal oku orduğunu aynalığını Allah bizi nesilip geçin. Barşamızın Allah adamlarımızın hasenet savaklaracağız. Yükü dünya vakti nasip etsin. Yerimiz tanış, halkımız aman olsun. Egemenliğimiz bayanı bu. Yer basarlan azamatlarımızla, barşa halkımızla Allah'ın hesapta ufede ettir. İman İslam'da vakit birlikte ömür geçirdi. Allah kudrama cenneti yok var. Barşamızla nasip etsin. Sallallahu ala gayri kalkısı Muhammed ve ala aleyhi ve sallallahu aleyhi ve sellem. Ya rahmetke ya erhamen rahimin Allah'a. Allah. Allah razı olsun ustaz. Al iyi güzelsler. Bastayın. Basta desen toyunun basan. Evginde kötürür koyunun basan. Bismillah de toyumuzda biz bastasak. Adal bulur aldığınızda koyganasın de. Bismillah de asla tembih aranızda. Toyumuzu aşağı kalmayın. Allah'ın ruhsatımen Allah kalasa toyumuzu aşağı aldık. Allah'ın kalemimin. Ülkündürümüzün ustazlarımızın batasını aldık. Al yanda iyi güzelsler. Onda жерге адам бір дүние іздеп, тамақ іздеп, құрмет іздеп келмейді. Бұнда жерге мұсылманның мұсылманға дұғасы қабыл деген ұранымен бар жұмысын тастап, игілікті бастап, алтын уақытын бөліп, асқақтаудай басын кішірейтіп, үлкендеріміз осы тойға келіп отыр. Алла разы болсын, Қазақстанымыздың бүкіл облыстарына келіп отыр қазір. Ел жүрегі, ел ордамыз Нұрсұлтаннан келіп отқан кісілеріміз бар. Қарағандыдан, Қаралтынның отаны Қарағандыдан келіп отыр. Ақтөбеден келіп отқан кісілеріміз бар. Арайлы Алматыдан келіп отқан шырайлы Шымқаламызға, оңтүстігімізге. Түркістаннан келген қонақтарымыз бар. Шымкенттен келген қонақтарымыз бар. Жалпы осында отқан барша
barşa iki jaksıların batasın, duasını alsak degen niyetpen dastarhan jayıp otırmız ağayın. Al, dämdi dastarhanga karaңыздар, бисмилла. Енді бүгін Али бауырымыздың үйленіп бір басы екі ұл, үш жұрты түгелденіп, жігіттікпен қош айтысып, ер азаматтыққа қадам басқан күні құтты болсын ағайын. Ер азамат болды Али бауырымыз. Енді жігіт емес, ер азамат деп қараңыздар Али бауырымызға. Міне сол үш жұрттың әрқайсының өзінің орны болады білесіздер, өз жұрттың күншілі болады. Нағаш жұрттың сыншыл болады, қайын жұрттың міншіл болады дейді атам қазақ. Сол үш жұрттың қашанда төрімізден табылатын бір саты жоғары тұратын қай жұрт? Қайын жұрт несі? Кім онда қайын жұрт деген? Осы кейін кезде бар ғой, жаман майданып барасыңдар жігіттер, кім айтқанын білмеймін, осы жұрттың бірі айтты. Қайын жұрт деген қайын жұрт? Бір саты жоғатын қай жұрт? Нағаш қане үшін нағаш жоқ? Қарнын ашса нағашына бар деген атам басы. Рас па? Міне. Бірақ кейін кезде байқап жүрмін, қарнын ашса қайын жұртына бірге кетіп қалатқан жігіттер байқап жүрмін да? Соңғы өзімде жетісіп тұрған жоқпын негізі. Бірақ сонда да айтып қояйын. Бұл жанашыр ел, қамқоршы ел, бұл нағаш ел ағайын. Дүбірі тойымыздың төрінде абыз ақсақалымыз осы әулеттің Нағашы атарсан Нышанбай ақсақалымыз отыр, игі жақсылар. Алақанды жайындар Нышанбай атамыздың ақ батасын алайық. Ал бісмілла. Нышанбай ата, атымыз ата, әмин. Әмин, айтқаныңыз келсін, айтқаныңыз келсін. Зайнедин Нағашы. Зайнедин Нағашым, осына бүгін? Зайнедин Нағашы бар ма? А, осына ап бәрі келді мәне. Зайнедин Нағашымызды ақ батасын алайық. Ассаламу алейкум. Тәубетін ағам, ұзынған бауырлар, Аллах. Аллахтың отбасыларымызға амандық пен саулық. Тілеп, Аллах мынау Әлемнің өмірімізді ақ пендерін шауып айналайын, дүйенмен тойлар құтты болып, ұзағылар бер қосын айналып деп, өмірлер ұзақ болып. Екі жаста өмірімізді ақ пендерін шауып. Баршамыз қосын ай тойлар бізді кедірген жұғысты болсын. Әмин. Дұғы қол әумин. Екі жаста. Алла қазы болсын тұрып бізге. Ал, екі жақсылар, нағашылардың ақ батасын дұғасын алдық. Енді иншалла осы дұғамен жиендеріңіз өсіп өнсін. Нағашы деген қандайды, үзілген жерді жалғайды, жиенім адал болсын деп қамқорлығы қалмайды дейді. Сондықтан бүгін құрметті нағашылар, Алла разы болсын, Нышанбай ақсақал бастаған құрметті Зайнедин нағашымыз қосылған осындағы барша нағашылар осы ақтілекке қосыластыр ма? Бір ауыздан, бәрекелді, Алла разы болсын баршаңызға. Армасыздар, бармасыздар, құрметті нағашылар. Нұрсұлтаннан келген құрметті қонағымыз Сәдуақас Қара. Қызымның оққа шықты айтқан екен. Сәдуақас Қара. Нұрсұлтаннан келген құрметті ұстазымыз ортаға келсе. Және Жанат Қажы ортаға келсе. Жәке, жаққа ортаға келмеш. Бір осы елдің діннің қызметінде жүрген ағайынның арасында абыроймен елдің төрінде жүрген азаматтарды ортаға шақырайық. Қара алтынның отаны Қарағандынан келген Амангелді мырзаны ортаға шақырайық қане кейін. Амангелді мырза ортаға келсеңіз, Қарағандыдан келген. Ақтөбеден келген Бауыржан мырзаны ортаға шақырсақ. Сонау Ақтөбеден аттерледі тойымызға келген Бауыржан мырзаны ортаға шақырсақ. Және Шымкенттен келген құрметті Бегайдар ұстазымызды, Халилла ұстазымызды ортаға шақырсақ. Қане екен ұстаздар. Әрі нағашы, әрі құда, әрі жиен, қарға тамырлы қазақ осы әулетке біте қайнасқан ұлағатты ұстаздарымызды ортаға шақырайық қане екен. Айт бәрекелді. Қызылордадан келген Жеңіс
Konağımızda Jeğiz Mırzanı ortağa çağırırız. Kızıl Orta'da gelgen. Hani gel. Jeğiz Mırza. Ortağa gelseniz. Bismillah. Ұлытау облысы Елдос Жұмаділда ұстазымыз ортаға шақырамыз ағайын. Жақында ғана облыстық статусқа ие болып, ұлылар мен батырлардың қандардың жатқан үлгісін көрген ұлығат ұстазымыз ортаға шақырайық. Ай, бәрекет. Ал, бісміне, ағалар, бауырлар, құрметті қонақтар, жолымызбен, жақсымызбен. Қалекен басасын, қалек сөз. Әлі құда, таласпасаңыз, таласпасаңыз, не дейді? Өмір сылап, осындай бейбіт тыныштық өмір сылаған. Ата дініміз, тіліміз қайта оралып, осындай жақын күндерге жеткізген жаратушымыз Алла Тағалаға шексіз мақтаулар болсын. Пайғамбарлық өмірінде бір мәрте қарын тойып тамақ ішпеген, түн ұйқысын толық ұйықтамаған, үмметім, үмметім деп адамзаттың екі дүние бақытын ойлаған, Алладан келген ұлы аманат исламды кейінгі үмметіне жеткізіп, көрсетіп, үйретіп кеткен Әзіз Пайғамбарымыз Мұхаммедке салават сәлем бер болсын. Құрметті жақсылар, ислам бұл адамзаттың бақыты. Адамзаттың рухын қорғайды, сол үшін Аллаға серік қосу харам болды. Ислам діні біздің нәсіл, яғни ұрпағымызды қорғайды, сол үшін жүргіншілік діні харам болды. Ислам діні біздің денсаулығымызды, ақылымызды қорғайды, сол үшін ара анашалар харам болды. İslam dini bizden mal dünyamızı korkaydı. Sol için orluk karan oldu. Bunu ki İslam dini bizden bütün can dünyamızda evlesimizi korkaydı. O şunday oğlu dün İslam'dan, Müslümanlardan bulganımızda sanışı şükürler olsun. Buna bir kezlerde o şücür kamış üstken, Nur Toğay, can basmağın ceri, Allah'ın mezarı tutup, Мені кей, Шәкір Ишан бастап, оқшының перзенттері бастап, осы жерге медресе ашып, бүгін үлкен бір орталыққа айналды. Күндіз-түні Құран оқылып жатқан, күндіз-түні Алла зікір етіліп жатқан, күндіз-түні бірге уағыз насихат айтылып жатқан бір қасиетті орынға айналды. Мен кейде ойлаймын, жер дүниеде күнә көп, айналамызда күнә көп. Алла Тағала Аспаннан тас жаудырып, жерге жұтқыр жібермей, осындай бейбіт өмір беруді, осындай қасиетті орындардың пайдаланатын шығар деп ойлаймын. Мінекей осындай қасиетті орындардың пайдаланатыменен бүкіл ел, халық, отан жер аман болып тұрады. Сондықтан да осындай қасиетті орындар көбейе берсін. Осы қасиетті орынға күндіз-түні қызмет қылып жатқан, кеше дүниеден өтіп кетті, Әбдіғаппарлар, Бүгін сол жүктің бәрін арқалап Әбдіжаппар жиенім мінекей үлкен керуенді бастап осы жерге қызмет жасап жатыр. Алла Тағала сол кісілерге мықты денсаулық, ынтымақ, береке берсін. Бүгінгі үйленіп жатқан баламыз қосағымен қосақ айырып, ынтымақ, берекеге өсіп өне берсін. Мына бойдақтарымызға Алла Тағала Бойдақтарымызға сондай парасатты салихалы жақсы жұп нәсіп етсін, үйленгендерімізге Құдай сабыр берсін баршаңызға. Той тойы боласын баршалар. Бисмиллахиррахманиррахим. Құрметті Қарағаш халқы, енді бұл жерде бүкіл Қазақстаннан бар десек болады енді. Құрметті жамағат, мінекей қандай бір керемет жерге келіп, керемет жақсы тойды көріп отырмыз. Алла Тағала осындай жерді көрсеткеніне Алла Тағалаға шансыз мақтаулар болсын. Түкір-түкірден кейін таныстарымызды көріп жатырмыз мына жерге келіп. Бұл енді бүкіл Қазақстанға, бүкіл әлемге танымал десем де болады. Рухани орын. Мына біз Қазірна Советтің несі бойынша біз тек қана қарынды тойдыратын жағдайды жасайтын деп жағыны аламыз. Бірақ рухани аш болғаннан кейін ол береке болмайды. Оны қазіргі біздің өкіметіміз де біліп жатыр.
Yani ruhani jağından ana o şerde osı Şakirşan əuliyeti, abjadtarı ağımız bastağan Ayşe Şakirşan'da oqıp bütün Qazaqstan'da mana özünün sol ruhani mana baylığın taratıp jatır. Bundan da köbeye bilir Allah Taala nasip etsin. Енді Әбжаппар ағамыздың осы жерде университет болып деп отыр. Сол ниетіне Алла жеткізсін. Мына мына жерде қамыс басып жатқан жерді көрсетіп, осындай ниет қылып бірнеше жыл бойы айтатын еді ағамыз. Мына жер қазір үлкен ислам орталығы, үлкен қалашық болды. Мына бұның барлығы былайша айтқанда бұл мұғжиза десеңіз болады, былай керемет та. Бұл әдей былай адам физически істеу мүмкін емес. Бұның барлығы Алланың жәрдемімен болып жатқан нәрсе. Мінекей Алла нәсіп етті, мына осы тойға келдік. Аллаға шүкір. Алла тағала мына Әбжаппарға тойымыз тойға ұласын. Осы балаларыңыз, немерелеріңіздің тек қана осындай жақсылығымен осындай куәсі бола беріңіз, осындай қызықшылығына куәлік бола беріңіз. Алла тағала ұрпақтарыңызды осындай алым, ғұлама, қарилардан етсін. Алла тағала мына жастардың Мұхаммед Али балаларымыздың, ұлымыздың жасын Алла тағала ұзақ қылып, қосағымен қоса қарып, Алла тағала екі дүние бақытын берсін. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله قدر من المسلمان غيان قدر من المسلمان جرتشلق نا بقولك بوجات كان توي تبوسن كيشين بيرة كانش ما وشير ده جاكس لختار بوجات بويلار بوجات سولار دن عرب لغمة جاكس لخالص الحمد لله بقول مني تاخدا وصلنا علي بابرمزدن بوينا كيلو جاترمز پیغمبرمز Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem özünün bir hadisinde dedi. Ukhbirukum bi afdali min ad-darajati min as-siyami was-salati was-sadaqa. Men sizlarga xabar beraymi? Bir amal jayında ol orazadan da, namazdan da, sadakadan da afzal bo'lib sanaladi. Sol kezde sahabalar bala ya Rasulullah. Albatta берші бізге бұл хабарды, ей Алланың елшісі. Сол кезде пайғамбарымыз жақсы бір сөз айтты. Ислахи мәта бәйн. Бір-бірлеріңіздің араларыңызды жарастыру, біріктіру, бірге жүру, бұл ең жақсы амал деді. Және де сөзін жалғастырып, пайғамбарымыз айтты. Ифсаду мәта бәйн хиял халиқада. Ал бір-бірлеріміздің арамызды бөліп, жан-жаққа бөлініп кету, бір-бірлеріміздің арамыздағы ұрыс-құрыс деді, ол бір қырып жіберетін нәрсе деді. Мысалға шөпті қырып жіберетін орақ па? Сол сияқты бұл бір бөлініп қырып жіберетін нәрсе. Сөзін жалғастырып пайғамбарымыз айтпады. Мен айтпаймын деп. Бұл шашты қырып жіберетін құрал деп. Бәлкім бұл бөліну адамның дінін қырып жіберетті. Бұл имам Тирмизидің Сунанында келетін хадис. Бұл хадистен менің айтқым келіп тұрған не нәрсе? Аллаға шүкір, қазір міне осындай уақытта мұсылмандарға нағыз бірлік керек болған уақытта мына жерде әрқайсымыз Қызылорда деп жатыр, Ақтөбе деп жатыр. Басқа жақтан барлықтарымыз бірігіп, 30 кезде ұстазымыз жоқ болса да, баласы үйленіп жатыр деп, не істеп жатырмыз, шаш бауын барлығымыз көтеріп отырмыз. Бұл үлкен қолдау, бұл үлкен бірлігіміздің көрсеткіші. Сол себепті осы көрініске өзім риза болып, альхамдулилла жан-жақтан осындай жамағаттарымыз қолдап жатқаны, бұл өте көңілді қуантатын нәрсе. Осылай бір-біріміз қолдап, шаш бауымызды көтеріп, ұстаздарымыз көбейіп, жамағатымыз
еңсесі биік болып, Алла Тағала ислам дініне күш қуат беріп, мына бүгінгі осы дастарханға себепкер болып жатқан мына жастар құтты болуын тілейміз Алладан. Көп-көп рахмет. Алла разы болсын. Бисмилла. Алхамдулилла. Ассаламу алейкум. Құрметті ұстаздарымыз, ағайын туыс, құда жекжат, алыстан жақыннан келген жамағат, баршаңызға Алла разы болсын. Бүгін міне Алан қалауымен осы Сарыағаш медресесінде үлкен тойда бас қосып, оны себеп болған Абдағапар ұстазымыздың ұлы Али бауырымыз үйленіп шаңырақ құрады. Бақытты болсын екі жасыңыз. Бұның бәрі бас қосып отырғанымыз біздің баршамыз Алан қалауымен альхамдулилла мұсылман болып бұл дүниеде жаралғанымызға мыңды бір мадақ айтамыз. Кезінде осы жерге келгенімізде ұстаздарымыз жақсы айтып кетті. Абдағапар ағамыз айтқаны орындалып Алан қалауымен міне үлкен-үлкен ілім алатын орда болып жатыр. Абдағапар ұстаз, Абдусаттар ұстаз баршасы кезінде осы Астанамыздан Нұр Сұлтан қаласында медресе болған кезде сол Астана жамағаты болып баршамыз бас қосып жүргенбіз. Астана жамағатынан үлкен сәлем алып келіп отырмыз. Ұстаздарымыз, жамағатымыз, ағайын туыстарымыз өте жақсы көріп араласып жүрген ұстаздарымыз үнемен өтсе де, бірақ арамыз ажырамай, қандай той домалақ болса да кешеден бері ас болып, құран жарысы болып, күрес болып жатыр. Оның бәрі не? Бір-бірімізге бауыр болып, бір-біріміз жақын болып жүргеніміз. Менің есім Жанат, өзім талдырғанды боламын. Бірақ Астана жамағаты білесіздер, бүкіл Қазақстан жиналған жер ғой. Альхамдулилла. Соны кезінде ұстазымыз жақсы айтып кетті. Абдағапар ұстаз Көкшетау, Қостанай, Ақтөбе. Абдағапар ұстазымыз өзі білесіздер, 2 жыл Ақтөбеде жұмыс істеген. Соның бәрі Астана өтіп жатқанда бас қосып, бауыр болып кеткенбіз. Содан қазір бүкіл Қазақстан жамағаты біргеміз бәріміз. Оның бәрі осы ұстаздарымыздың бірінші Алла ұстаздарымыз ниеті, дұға тілектері. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәлам Мединаға келген кезде ұстазымызға айтқандай, бірінші сәлем беріңдер, дастархан жайыңдар деп. Соның бәрі біз осы жерден көріп отырмыз. Алла разы болсын, екі жас бақытты болсын, Абдағапарға өміріңіз ұзақ болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті ағайын туыс, құрметті аға, мынау енді үлкен жүк өзіңіздің мойныңызда, мынау келешекте артыңызда ұрпақтардың бүкіл жүгін өз мойныңызға алып атқарып жатырсыз. Алла сол бүкіл шапағатшысы болып жүрсіз. Алла оған сізге денсаулық берсін. Ұрпақтарыңызға тек қана Алланың шапағатын берсін. Бәріңізге мынау ағамыздың баласының тойына келіп, тойын ортақ болып жатсыздар. Алла бәріңіздің шаңырағыңыз осындай тойды оман болсын. Қазағының шаңырағында тек қана жақсылық болсын. Дәйім осы Смановтар отбасына тек қана жақсылыққа келуге нәсіп етсін. Медреселіміз қиямет күніне дейін дінімізге қызмет істейтін медреседе болуға нәйіп етсін. Алла басымызды жақсы қосылға жақсы етсін. Бисмиллахи рахмани рахим. Аллаға мақтан болсын, пайғамбарымызға салават болсын. Мына Аллах тағаланың беріп жатқан нығметтері есебі жоқ. Алланың берген жақсылығын санасаңыз санына жетпейсіз дейді. Сол бір жақсылықтардың бірі мына Абдағапар бауырымыздың жанұясында болып жатқан мына баласының шаңырақ көтеруі. Аллах тағала берекетін берсін. Енді Абдағапар
bağırımız. Biz ona 89 yılında beri tanıyıp şimdi bu Abu Akbar yerde din için yaralgan. Şimdi ödülüm için yaralgan bağırımız. Allah Teala şartkan cerimci ayda kılsın. Yerde ona balası Muhammed Ali bir yağınan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in adı, bir yağınan Ali radıyallahu'nun adı, yani sizler bilirsiniz, elimge, eygili, Muhammed Ali dediğin kanday adamı ekin. Sol adamdan sorakan ekin. Ol adamın bir deyisi var. Muhammed Ali'nin özü kesinde kaç üçlü Hristiyan bulgan adam bu. Hristiyan din, kimyada dünyadan kelgen adam. Sol bir sözünde aytkan ekin. Allah Teala'dan ben baylık suradım. Allah'dan baylık suradım. Bilesizler Amerika'da karagasız adamlarının varlığından kediye geldim. Son Muhammed Ali bir kezinde Kulay'dan baylık suradım. Allah Teala'dan İslam'ı yöktü. Yen ülke baylık Müslüman olur. Ne gerekir? Son Müslümançılığımız Allah Teala'dan ben bir ülke bizden Müslüman olma ömürsümüzün, Müslüman olup dünyaya gidiyoruz, Müslüman olma ömürsümüz atkanımız. İnşallah Müslüman olduğunda yerlerimizde, dünyada örtümümüzde nasip etsin. En ülken bir baylıklı bir sikleri. Alınlar ayda da, eğer sen vakit degende, jip şuvminin, turup, jatkan, jayınminin, minip jürgen, kiyiminminin, көлігіңменен, жеп ішіп жатқан тамағыңменен есептейтін болсаң, ең үлкен байлық деп, ең үлкен бақыт деп. Онда сенің ақылыңмен кемістік керек. Ақыл толық адам ең үлкен бақыт бұл иман болу, мұсылман болу деген. Сол үшін Аллах Тағала барлығымызға иман мен өмір сүру, иман мен дүниеде өтіп нәсіп етсін. Және мына үйленіп жатқан Abdülhabbar bağırımızın balası şağırağı büyük olsun, ocağası büyük olsun. Dünyada ötken atasının, herkesinin, bağırlarının, kökelerinin kabrıda çatsa da, yerden kıyamette de derecelerin kötülüğü cüretin tercihlerden bozulmaz. Allah bakıp versin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum kaderlerinde. Жиналған көрсіп қауым, мұсылман ағайын бауырлар. Алла Тағалаға саған шүкірлер, Пайғамбар салауаттар болсын. Бүгін той әлбетте құрметті де қадірменді болған бауырым марқұм Абдулғаппардың құрметіне келіп отырғандарыңыз үшін Алла қадамдарына салауаттар берсін. Алла үшін артында ұрпақтар алып отыр. Бірге соның бірі бүгінгі сол ұлы Алидің тойы. Ali de sonu Türkiye'de halkaralı imam hakimi çiğbedir. Kazım Mısır'da okumakkan cahil var. Hazır ayta koyu. Bala ehliden bir bakım artık duvar, yemisi kem duvar. İnşallah tezzetler kulağısa Abdülhabbar'ın artık olsun. Terbiye etmekten şakitler var, cüzdüğün mundakan. Kulağısa elle talay Abdülhabbar'lar dönüyor gibi. Talay Abdülhabbar'ın kalımdır bulat kulağısa. Al yanında cahil yokkandı. Осындай күш, осындай жүкті арқалап отырған аға кетті, екі бауыр кетті, балалары кетті. Соның бар үлкен жүкті Аллаға алып үлкен сыққан мынау менің өлім Абдулғаппар ағама беріп отыр. Абдулғаппар аға Алла Тағала сізге күш қайрат берсін, денсаулық берсін. Бұл оңай жүк емес. Алла Тағала жүкті де көтеретін қолына береді. Иншалла Абжаппар ағамыздың өзінің арқандаған Ислам университетінің көрсетіп, бұл жерден бүкіл Қазақстанға емес, Орта Азияға емес, Ислам әлеміне танымал ғалымдардың шығуына, қарилардың шығуына иншалла себепші бола берсін иншалла. Алла Тағала сіздердің де перзенттеріңізге
осы елімізді өсіп өркендеуіне ислами қоғам болуына ұрпақтарымыз ғұлама ғалым қабизадан болсын. Алла тағала әрбір бүгінгі айтылған әрбір жақсы тілектерімізді дұғаларымызды қабыл етсін иншалла. Ал енді әлбетте Абдуғаппардың орны бөлек, көзге жас алмауы да мүмкін емес, бірақ Абдуғаппар өлмеді. Абдуғаппар қоғамда халықтың арасында қызметі, уағызы әлі күнге дейін жүрегімізде дегенде отыр. Әлбетте мына артындағы перзенттеріне айтарым, Алиге айтарым, әкем өлсе де әкемнің көзін көрген өлмесін дейді. Сол үшін перзенттеріне мына Біләліға Алиге айтарым, иншалла осы әкемнің достарын ұмытпай сәлем беріп жағдайларын сұрап тұр дегенде. Алла той тойғыласын, жақсы болсын, Алла разы болсын. Алла сізге де разы болсын, ұстаз. Ал деген жақсылар. Тамақ жеп жатсыздар ма? Бәрі тамақ жеп жатыр ма? Онда кім сөйлеп жатыр? Ауыз занит болса кім сөйлеп жатыр деген ғой? Ал сабырмен игі жақсылар тамақтан алып сәл дұғаларға, тілектерге мән берейік. Енді мынау ас келіп жатыр, астан алып отырыңыздар. Қазір миллионның жігіттері бір ойын ойнатады үш жерде. Я дайын отырмызды. Призлеріңіз бар. Мұсылман мен мұсылман еместің айырмашылығы қандай десе, бүкіл әлемнің мұсылман еместерінің жасаған бір күндегі жақсылығы, берген садақасы, бүкіл сауабы мұсылман адамның үйінен бісмилла деп шыққан, Алла жолында, Алла разылығы үшін деп бала шағасын бағуға, немесе ілім алуға, немесе жұма намазға бісмилла деп шыққан мұсылманның бір қадамы бүкіл әлемнің мұсылман еместерінің жинаған сауабынан артық екен. Бір ақ қадамымыз. Ал енді осы жерге Алла разылығы үшін деп қанша қадам, қаншама шақырымнан келдік. Игі жақсылар, бұның есебін Алладан басқа ешкім бере алмайды, есепте алмайды деген жақсылар. Міне қаншама сауап. Біз білмейміз, бұл сауап ертең ақыретте осы әулеттің ғалым ғұламалар әулеті, Смановтар әулетінің осы ислам орталығының құрметі үшін деп, Алла разылығы үшін деп келген игі жақсылар, бұның сауабын біз иншалла екі күнде көреміз. Тек соған ниет етсек болғаны. Құрметті қонақтар, қоны құрметті игі жақсылар, енді мұсылман жаңа айтты ғой, осы жерде жақсы тілеп айтты, тек ішіп жесем, жүрсем, кисем, тойсам деген ниетпен жүрсе, оның айманнан артықшылығы жоқ деп. Ал мұсылман адам ішіп жесе де Аллаға шүкірін айтып, сол ішіп жеген асының күш қуатымен Аллаға жолында құлшылық етіп, сауапты істесем деп ниет етіп жүрген, ниеттеріңіз қабыл болсын игі жақсылар. Ниеттеріңіз қабыл болсын. Батыр ұстаз, ассалаумағалейкум. Микрофон келді бүгін. Кеше осы жерде ана Амангелді деген кино бар еді баяғыда, есіңде ме? Амангелді иман бүкіл Торғай қазақтарына айқайлап сөйлейді ғой. Сол кино елестеп кетті көзіме. Не деген алқапқа жетіп жатқан дауыс. Батырбек имам болмағанда кеше ұстазымыз осы жерде тек тамақ ішіп кететін. Алла разы болсын. Бүгін қазір жақсылап түстеніп астанып алыңыз. Батырбек ұстазымызға да микрофон ұсынамыз қазір. Енді тағы да бір қатар келген Қарағандыдан келген Бауыржан мырзаны ортаға шақырсақ, Қызылордадан келген Марат ағамыз бен Зауал ағаларымызды ортаға шақырсақ, Ақтөбеден келген ұстазымыз дін жанашыры Хамза ағамызды ортаға шақырсақ, және Жетісайдан келген дін жанашыры Жеңіс ағамызды, Қаскелеңнен келген ұстазымыз Ораз ұстазымызды, Құрманғазы ағаларымызды ортаға шақырсақ, келіңіздер игі жақсылар, дүрлетіңіздер мынау дүбірі тойға, екі жасқа, Сманата әулетіне, Әбжаппар ұстазымызға, оның әулетіне дұға тілектеріңізді тілеп кетсеңіздер. Бісмілла.
Hani Karagat'tan Bağırşan Ağa, Kızılorda'dan Marat Ağa, Zavad Ağalar, Aktöbe'den Kamız Ağa, Yetisay'dan Jeniz Ağa, Kaskelen'den Oras Dost Kırmanbaz Ağalarımız ortağa şakırı. Assalamu alaikum ağalar. Hoş geldiniz de. Kadantarız kıttı olsun. Assalamu alaikum barzalar. Assalamu alaikum. Geliniz de bismillah. Al. Ağalar hoş geldiniz de. Yolumuz ve casımız ve Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil Alemin Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed Ve ala alihi ve sahibihi ecma'in Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu Hürmetli İlgi jaksılar, Ağustan jahından at terletip gelgen jamağat, Hürmetli Abjaqbar Arap, na bugünkü dübürlü ötüp jatkan iki jas toyu kuttu mübarak bolsun. Allah Ta'ala iki jasqa iki dünyanın baktın dersin. Al endi hürmetli jamağat, Şınında keşeden beri ötüp jatkan mına jerde izgi amallar kabul bolsun. Abjaqbar ağa mına keşege ötküzgen astarıñız, Abjaqbar ustazımızga, Abdugaffar ustazımızga ötken astardı Allah Taala kabul etsin. Bu şınında bükül elge ülgü bolup jatkan mına Sarıagaş elді мекеніндегі Ismanovtardıñ İhlaspen dinge, İslam dinine jasap atkan kızmetleri sonau 80-nji jyldyñ ayağından 90-nji jyldyñ basından bastalgan osu kızmeti bugün mine jemisin berip jatır. Bul awlettiñ istep atkan kızmeti barşalarımızga ülgü. Biz osu kişilerden ülgü alıp bükül Kazak elinde osu kişilerdey bolayık dep jer-jerde medreseler açılıp elde dinge üretip Kur'an üretip dep bükül el osu ağalarımızdan ülgü alıp jatır. Bul endi Abjaqbar ağamız şınında 100 nar kiyi kötere almaydı, cüktü. Kazır cavuz özü alıp getip barajatıp. Bu kişkeli oylanıp karaydım olsa, mene kazır buna bitken ıstın neticesini görüp jatırmız, kuanıp jatırmız, muskumanlar. Buna astarına katısıp jatırmız. Bırak bulgan deyin, osu ıstı, osu nersege deyin, o şirge deyin, jetkizi üçün ne degen Yembekleri boldu. Allah Ta'ala savaptan jatsın. Bırak da bırak el bolğandan keyin, jurt bolğandan keyin yani sırttan sınavşılar da köp boladı eken, älümetlik jerlerde karap jatamız ökünüşke oray. Ana bitken iske sınşı köp deydi ğoy. Bunun arasında jürmegenden keyin, bul kanday nersemen bolup jatkanın bilmegenden keyin Sırtbay oturup jaq sınap jatkan elderdi körüp jatamız. Ökünüşke oray. Kerisinşe osunday närsege koldau körsetip, ja aldımızda aytıp ketti imam ustazlar. Ay sen kolumen kömek bere almasında, sen bir jaqsı duğanmen, jaqsı tilegiñmen otursayş. Оны істей алмасаң да, ең болмаса үндемей отырсайшы. Өкінішке орай жаңағы ой бір сырттан отырып сындарды айтады неше түрлі. Ол ондай екен, ондай екен. Бірақ бұл жерлерде еліміздің болашағы, еліміздің рухани дамуы, елдің келешегі осы жерлерде болып жатыр. Өшерден шыққан тәрбиеленіп,
Не деген ұстаздар шығып жатыр, не деген шәкірттер шығып жатыр. Мына құрметті ағайын, осындай ізгі бастамаларға, осындай жақсы істерге қолдаушы болайық. Қолдаушы бола алмасақ, ең болмаса үндемейік дегенім бар. Алла баршаларыңызға разы болсын. Мына Әбжаппар ағамызға Алла тағала қуат берсін. Осы барша алға қойған мақсаттарын Алла тағала жеткізуді нәсіп етсін. Осындай істер барсаларыңызға иншалла жұғысты болсын. Екі жас уақытты болсын, Алла разы болсын. Ассаламу алейкум, құрметті тойлы жинаған ағайын, достар, бауырлар. Маңғыстау дәулетінде Әбжаппар ағамыздың отбасында үлкен қуаныш тойы болып жатыр. Жалған болсын, әрқашанда осы отбасы дастархан қуанышқа тойға жайылсын, жақсылыққа жайылсын. Әрқашанда жақсылыққа келейік. Алла сізге үлкен рахмет, мынандай үлкен шаралар жасап жатырсыз. Өзіңізді әрқашанда мақтан тұтамыз. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oyda jinalgan ustaz aga bawurlar jaya jatkanigiga. Mana toyimiz kutlu bolsun. Kechelerde jasab atgan jaqsi duo tilekler qabul bolsun. Toy toyga ulasa bersin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurmatli jaqslar, menga ustozlar, Yine de köp ustadlar var ya, bir de biz kişkene bir vakıf ayıdı o kadar kısılamız etişimiz gerek. Sizlerden Allah'ım da ait öndeki bölüm koy. Aytadı koy buna, koydan koydum nesi artık, bırasılgan yeti artık, attan attın nesi artık, adımdan bastan adım artık. Kızdan kızdın nesi artık, külümde gen köz artık, yerden yerden nesi artık, ağzındaki söz artık dedi koy. Sosunda Айтады ғой, сынған зат өздігінен түзелмейді, Құран кәрім шифам бар екен кел дейді, мойын сынған Құраннан шифа табар тек тәкаппар дозақсыз емделмейді. Жасаймын деп мәңгілік қалма діннен мәңгіріп азаппын ұшар болғанда өкініп қалма ақырып дейді ғой. Мұны Әбубәкір Бердалыдан ағамыздың айтып кеткен жаңа өлең шумақтары бар ғой, соның шетінен бірін айтып жатқан ғой. Себебіздің ұстазының алдында көрсете алмаймыз ғой, шыны керек мынау. Айналайын ағайын, зор сүйінші айтайын, мүсілман болып туғанға, ислам жолын қуғанға, дәрет алып намаз қыл, суды құйып құманға, зекет беріп қажға бар, жақсы мал шалған құрманға, дүниені көп ойлап айналмаңыз құрмалға, бір мүсәпір боларсың әзір ел келгенде, жаныңды қайтсы еткенде, үш қабат кемін кигізіп, үш жерінен буғанда, үш құман сумен жуғанда, Жана заңды оқып ап, көргетіп алып барғанда, қабырдың аузын жапқанда, қырық қадам асқанда, мүңкәрмен әкір келгенде, құдайы кім дегенде, дұрыс жауап бермесең, көргөзімен ұрғанда, боларсың сонда арманда. Өлмей пенде қалған ба, боқ дүниеге алған ба, бұл дүние сүрмерген, дүние өтпес кімдерден, бұл дүниеден өтті ғой неше бір батыр байлар да. Шеберді шебер дегенше, Алланы шебер десейші ай, қыр Қар жаудырып қысқылған жұмыртқадан құсқылған құрсақта бажатқан балаға демеу мен демерген. Болайын деген жігіттің тілінде бар шекері, болмайын деген жігіттің, болайын деген жігіттің тілінде бар шекері, сыртында болар нөкері, болмайын деген жігіттің отбасында тілеу жоқ, далада болар мекен дейді ғой. Сосында Әбжаппар ұстазымыздың жаңа айтып жатқан жайым, елден елден несі артық аузындағы сөз артық деп жатқан жеріміз, ұстазымыз қай кездерде баршаңызға үлгі болып келген ғой енді. Алла тағаламыз бұл Әбжаппар ұстазымыздың өмірі жақсы ұзақ қылсын. Міне Әбжаппар ұстазымыздың ұлына беріп жатқан тойларын Алла құтты берекелі етсін. Оларға пайғамбарым салам мен ханшамыз арасындағыдай сондай махаббат берсін деп біз Аллахтан дұға етіп аламыз иншалла. Алланың амандығына орай. Бисмиллах, барша мақтау әлемдердің апасы Аллаға болсын, пайғамбарымызға саны салауаттар болсын, осы беріліп жатқан, іш жасалып жатқан іс шара бүгінде мынау міне неке тойы, Әбубәкір бауырымыздың баласының некесі қиылып, сол мына араларын жақсылықта болсын, некелері қайырлы берекелі болмақшы демекпіз. Кешеден бері жасалып жатқан іс шараның куәгері болып отырмыз, осы Қазақстанның түкпір түкпірінен келіп жатыр. Мынау жасалып айтып жатқан дұға тілектер бәрі қабыл болсын, періштелер әмин десін. Осындай той жақсы іс-шара барларыңызда жұғысты болсын. Мына Әбжаппар ағамыздың бастап жатқан іс-шарасы
ағасы меден сауып берсін Алла Тағала. Осы мынау іс-шара ауылдық жүз беріп жатқан қияметке дейін жалғасып, рухани орталық айналып, отты әлемнің керемет деген бір осы жерде шәкірттер сіздерден шығып жатыр, шыға берсін, осы Құранды жаттаған елімізге қызмет етіп, біз Алла қалдығы үшін осы елімізді көркейтетін жастар көп болсын демекпіз. Алла разы болсын. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah size de hoşçakalın. Toygay Cenab'a bütün kavru cemaatinin sebepleri Ebu Akhtar İmamcı'nın, Ağurmuz'un balasının doyu kutu olsun. Nikesini Allah'a birlik etmesin. Hacı Efe Bağurum inşallah doyu kutu olsun, doyu kutu olsun. Allah size kuvvet versin. Bizden yedin şirketleri, şirketlerinin töresi, bizden yedin şirketleri olan muhit kemesi, осы елден бақпен қыдыр қашпас екен деп тілеп, осал жерін түзеп жүрген балғасы мен шегесі деп, елдің азаматтарына, елдің жігіттеріне Алланың нұр жаусын ең жақсылар. Ал енді осында қазақтың айтыс өнерінің майталманы, қазақ айтысының серкесі, халықтың еркесі, ағай қақынымыз, Смантар әулетінің қуаныш қайғысынан ешқашан қалмаған. Кеше осы дүбірі той болып деп, Құран жарыс, күрес, алдында Әли батырымыздың мың жылдық құралында осы елдің қуанышын бөлісіп жүрген Балғынбек Имашев қажекенді ортаға шақырайық. Қазақтың көк туын желбіретіп, талай абыройымызды асқақтатқан Арман Османов батырды ортаға шақырайық қанекей. Ареке қайдасыз? Арман Осман ортаға келсін, ареке. Арыста азаматымыз ортаға келсін. Және Қытайдан келген ата жұртымыздан бүгін өз жұртына келіп отырған дәстүрлі әнші ғалым бауырымыз ортаға шақырамыз қанекей. Қанеке, қош келдіңіз, қадам құтты болсын. Және осы оңтүстіктегі елдің діннің жанашырлары Бағдат ағамыз мен Сейхан ағамызды барша оңтүстіктің жамағатын атынан шақырамыз қанекей. Бағдат ағамыз бен Сейхан ағамыз ортаға келсін. Барша оңтүстіктегі жамағаттың атынан. Ауз биллахи минашайтанирраджим. Бисмиллахиррахманиррахим. Ас-салату ас-саламу аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Ассаламу алейкум, құрметті ағайын, қадірлі жамағат, тойға жиналған қауым. Аллаға сансыз мақтаулар, шүкірліктер болсын. Осы сіздермен осы үлкен елде қазақтың пәніне де жанына да шифа беріп жатқан, дәру беріп жатқан, бірі сарағаштың суы болса, екінші болса, дін арқылы қазақтың жанына ем беріп жатқан сарағаш медресесі мынау Алланың кәләмін жаттаған қарияларымыз кешелі бері осында Құраннан жарыс өткізіп, ұстаздарымызды еске алып, мінекей қазақша еркін күрескен үлкен чемпионат болып жатыр. Мынандай үлкен ауқымда, үлкен көлемде, былай сыртынан қарасаң, адам пікір қылса, ойланып қарайықшы. Қазіргі заманда бір ат тұрағына, бір ғимаратты жалдамап, университет ашып атқан, академия ашып атқан, түрлі жоғары оқу орындарын көріп атырмыз қазір, лицензия салуға қысқарып атырмыздар батыр. Енді мынанша ғылыми рухани орталығы бар, үлкен алып мешіті бар, қаншама ғимараттары бар, қаншама жатақханасы бар, мынандай үлкен рухани орталықтары бар. Бұл не бұл? Академия десең академия емес, университет па десең университет емес, институт па десең институт емес, жай ғана қарапайым сарағаш медресесі. Бұндай медресе, бұндай колледж,
kolej, şey kana kolej. Dünyanın hiçbir tarafında hiçbir Müslüman yerinde yok şurada böyle. Bunun özü Allah'ın bir gün bergen nakmiyeti, Kazak'a bergen nakmiyeti. Şey kana kolejde olsunca ulan asır şaralar ödülü zaten. Dünyanın dürsün gündür ödülü şaralar mı? Mıranday Kazak'ta, Astana'da gibi oturumuz yerinde Han Çatır denge kıymanat var. Olsun da şatır onda. Olsun da berzetler tıkırken. Bırak o bir adamlarının basın savdada savda yasad, akşamleyin bir tarbo yükseltir seyattır. Almına şatır Kazak'ın batırlarının dulgasına kusaydı bükül Kazakistan'ın cemaatinin basın kusucadır. Ruhani iner veri vardır. Allah'ın ılıkta vardır. Allah'ın kaleminden oza çıkan yuvarlarının marapatta vardır. Sonunda da Han Çatır'dan da ülkün Allah'ın adında dereceyle men çatırda oturmuş. Sonunda da Allah'a sağ olsun şükürlükler, maktavlar olsun. Sizlerimin bizlerge mineki olsun da inerseyine büyürken nasip etken Calpı Kazak'a olsun nasip etken Allah Teala'nın ülkün mırzalığı, ülkün cumartlığı, ülkün hikmeti bu teginimiz olsa gerek. Sonuçtan da Osman şükür ödemiz. Olsa ıstın, olsa ulan gayrı yengektin şarvanın basında cümdün. Abcapar kacakemizge Allah Teala'dan ülkün küş kuvat, din sağlık, abroy, birike, cahsılık, varlığın dileyimiz Allah uzak umur nasip etsin ustazımızla. Kancıma canı aydı vardır. Ülkün gün Allah'ın sınakları gelecektir. Bırak Allah'ın en ülkün sınakları süyüklü kullarına. Onun için de en süyüklü Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e gelgen dünyaya kendinde akesi olmadan anasından da yerden ülkün alıp ağaları Hamza siyahtı, Abu Talib siyahtı ağalarından ayrılan Süyüktü carından ayrılan, bala çakasından ayrılan, ne degen ağır sınaklarını basından keşken, yani o Allah'ın cennetteki Peygamberimizin dereceyi ecdet ettiği derece yok. Sol siyahtı ülkün, Firdevs Cennesi'nin cevabı derecelerin, olsa ıstın bağlı baskasında cümdüm, ilgi caksılarla Allah'ın süyüktü kullarına dileyimiz. Dünyadan ötüp etken Şakir İkşan adamımızla Allah razı olsun. Analarımızla Allah razı olsun. Olsun ben en Allah Kavba'a Umra safarımın barğan kezde Abdurrahman ağamın tanısı oldu. Sol gözde o kişinin vaazını estirdik. Sonan olsa bana kolej yaşından kezde kızların kolej yaşından kezde ülken olsa avletin şarasına gelip Abdurrahman ağam sol gözde bana harcılık safarına yollama vermedi. Sol safarına Abdurrahman ağa var, Abdurrahman ağa var, Abdurrahman ağa var. Herimiz bir geyerliğine safarda rol verir. Aksatlar ağam silahen safarda. Sol gözde olsa avretim, ağaynılardın birbirine degen izzat, kürmetin, cemaatka degen yengbegin, hak İslam'a degen yengbegin görüp sonday kömürümünü hoş gip, Şirginay Kazak'tın her bir avretine, her bir otbasına olsunday ağaynı ağız bir şirin derseken, ağasının enesine degen meyirimi, enesinin ağasına degen kizmeti, kanda kajak olan uzamay Absattar ağamız dünyadan öttü. Ondan keyin bir neçe yıl burun Abdurrahman ağamız dünyadan ötüp ketti. Tirisinde Kazak'tın basını bozup, cemaat'tın basını bozukan ustazımız mineki ölgenden deyindi. Sonun balası sebep olup sol kısmın altındaki mınandayı ruhani ortalıkta tağı da bütün Kazakistan cemaat'tın bası bozulup jatır. Allah o kişilerin rahmetini alsın. Esterinizde bolsa sol Abdurrahman ağamız dünyadan ötken gözde Abdurrahman ağamız da bir ağır sırkatta derdi boldu sol gözde. Bärimiz ustazımız şu duada boldu. Sol gözde tört Kazak'tın dinge geldi koy olsa evlettege. Kazak'tın tört kumlasısında, tört kabrıgasısında. Olar tört övedi degen ölüm cazmıyım. Sonu bir esterinizge sağlık koyayım. Olar tört övedi. Bir bağırı kemenin şelkeni de, bir bağırı minezdin körkeme de, bir bağırı kılımının örkeni de, en kencesi şakirdin tentege de, olar törtevi de, törtevi de has batır erkege de, tört kazıkka törtevin yeltenge de, sarağa
Kazak ruhaniyatının yerdeği de onlar törde ve de haktın kulu yeğeninin erkeleri, imamları, köşbaslar serkeleri, kalın eli ajalga kıymay ökünüşten özegi örtene de onlar törde ve de takdırları sonşalık keltemedi. Nege jaksılar erkeledi? Ел алдында ақ жүзді ардақтылар алдында болса екен мәртебелі. Олар төрдеу еді. Әбдішүкір жарқ еткен семсер еді. Әбдіжаппар ишанға ел сенеді. Әбдісаттар ғылымның ең кемені. Әбдіғаппар білімнің кертөбелі. Медресе мен дін еді кеңселері. Таухид пенен тігеді еңселері. Ғалымдардың қайысып қазасынан. Қазы ұрты қазақтың теңселеді. Қалың жұрты Алаштың теңселеді. Олар төртеуеді деген еді. Енді бүгін сол жаңа Абсаттар үлкеннің сапа қажылық берумен үлкен Меккеде үлкен парызымызды өтеп кеттік қой. Қазақтарда айналайын деген сөз бар, білесіздер. Сол айналайын туралы бір өлең оқып берейін. Ата салтын, ананың тілін білу. Бұл ұлтымның бағасын, құнын білу, айналайын дегенін қазағымның мүмкін емес өз ұлтқа ұғындыру. Қазақ деген халық қой кең жүреккіл, ұстарадай тілі бар ең бір өткір, айналайын дейтұғын бір сөзінде махаббат пен мейірім мөлдіреп тұр. Сіңіп қалған санаға бала кезде жоқ сияқты жылы сөз одан өзге арналғанда ең қымбат, ең аяулы, ары жаны қаны бір қара көзге. Ойын құмар ұл едік дала кезбе, айналайын деп тұрып мана кезде, отты айналсақ, жүгіріп үйді айналсақ, айналма деп тиятын ана лезде, айналма деп тиятын қораны да, айналуға болмайтын моланы да, шыр айналдық шыршаны, кейін білдік шариғатта екен ғой ода күні. Айналайын деген жай алдау екен, айналатын бар ма зат, бар ма мекен деп жүрмішек Алла өзі нәсіп етті. Қасиетті ол орын қағбады екен. Ибрахим мен Исмаил қағба салған, адамзаттың қолымен ол жасалған, ал көңілдің сарайын кеудемізге құдіреттің шегі жоқ Алла салған. Халиф Омар қажыға келген екен, әй қаратас, қадырың бөлек екен, біл бірақ та иманды әр мүміннің көңілі сенен қымбат деген екен. Қарсы алдыңда қыл көпір сирап барлай, әр адам жанымызды кірлетіп мың күнәміз, жақындардың жігерін құм қыламыз, біліп білмей біреуді ренжіткенде оның қымбат көңілін сындырамыз. Қарсы алдыңда қыл көпір сирап барлай, әр адамды құрметте сыйлап талмай, көңілдерді сындыру үлкен күнә, қағбаны 70 мәрте қиратқандай. Ең жақсы сөз қазақта айналайын, оның қайдан шыққанын аңдағайын. Жақсы көрген жандарын атам қазақ құрметтеген екен ғой қағбадайын. Мейірімді несіне майдалайын, сөз қадірін білетін қайдағайын. Қағбадан да қадірлі Алла алдында айналайын сіздерден. Айналайын. Смановтар әулетінен айналайын. Абжаппар қажымыздан айналайын. Алла разы болсын. Аллаху акбар. Міне еліміздің осындай ақиқ ақындарын Алла разы болсын. Ақындар жақсы сөзін жасырмайды. Әр жерде екі жақсы қосылмайды. Қосылса сәті түсіп екі жақсы қызығы өлілгенше басылмайды деп. Бүгінгі той болып жатқан Али бауырымызбен келініміздің қызығы махаббаты осындай ақын ағаларымыздың ақ тілегімен, аталарымыздың ақ батасымен басылмасын. Аллаху акбар. Алла разы болсын, түрлетіңіз. Ал бісмилла, екі жақсылар, мынау мырзалардың бір ауыз дұғасын ақ тілегін алайық. Одан кейін Қытайдан келген бауырымыз қазақтың қос шөпті қара домбырасына бүгін серік етіп тойымызға келген екен. Сосын домбыраға кезек берейік. Ал мырзалар, әрекет, алыстан келіңіз, аттарлы жолыңыз үлкен. Ассаламу алейкум, құрметті екі жақсылар. Мынау Аллах тағаланың қалауымен осы ортаға сыныптар әулетіне қуанышқа келіп қалдық. Әбдіжаппар ата, Әбдіғаппар аға, жақсы білеміз, түпке рухани деген үлесі орасан зор болды. Оның тұяғы артынан ерген Әли бауырымыздың үйлену тойына шаңырағына келіп отырмыз. Аллах тағала екі жасты ұзағынан бақытқа кенейтсін.
Осындай ортада, рухани орталықтарда батырлар елдің намысын бірінші орынға қоятын және исламға қызмет ететін жігіттер орнына келе берсін, өсе берсін, өне берсін. Осы ортадан қалмай, сіз бізіміз үзілмей, дінге қызмет ететіндей және рухымен емес, құлмен мақтанатындай бұл ортада отырып қалу керек. Той құтты болсын аға. Игі жақсылар, дін әр кімнің әр жерінде болады өзі. Біреудің тілінде болады, біреудің жүрегінде болады, біреудің қолына ұстаған күрегінде болады, біреудің жетегінде болса, біреудің етегінде болады. Міне сол дін біздің арман бауырымыздың білегі деген жақсылар. Сол білектің күші мен жүректің күші қатар ұстаған арман бауырымызға Алла разы болсын. Ареке, түрлетіңіз, дастарға жәрі көріңіз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бүгінгі мынау Әбжапар аға Құсман әулетіндегі қуанышқа жиналған қауым. Құлхан төрге шыққаныңыз құтты болсын. Алла тағала екі жастарын бақтын мәңгілік қылсын. Ақыретте Алла тағала жүгәрліктерін жәннатқа кіруіне себеп болып. Мынау Әли балаңыз той құтты болсын. Әбжапар аға енді мынау Алла тағала сізге күш қуат берсін. Мынау дінге деген қызметіңізді Алла тағала ертең ақыретте жәннатқа кіруге, фирдаус жәннатқа кіруге, осының әулетіне барлыққа да себепші болсын. Мен мынау Балғабек бауырымыздан кейін, үйімізден кейін тілекті қалмаған сияқты болып тұр, бірақ осы жерде бір кішігіне ұсыныс бар еді. Осы тойға жиналған қауым әрқайсыңызға бір өтініш болады. Барлықтарыңызға бір қолдарыңызды көтеріп, өздеріңіз шын жүректен дұға тілектесіңіздер. Сол бүкіл мынау оңтүстік әулетінен Шымкент қалалық оңтүстік пен жамағаттың бір дұғасы болады. Ал амин дейді. Әрқайсыларыңыз өздеріңіз іштеріне дұға қылыңыздар. Мына екі жасқа дұға тілектеріңізді өздеріңіз іштен жасаңыздар. Сол бүкіл мына оңтүстік қауымнан Шымкент қаласынан жамағаттарынан дұға тілек болады. Амин. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух. Әбжапар аға, бүгінгі қаланың қалауымен Әли бауырымызбен жерінде бас қосып отыр екен. Өміріңіз ұзақ ұзақ болсын. Мынау ұрпақтары қияметке дейін жалғасын. Ұрпақтар елімізге, дінімізге қызмет істейтін ұрпақтардан болсын. Бұл жерде ұстаздар қаншама дұға тілектер айтып кетті. Осы дұға тілекті Алла тағала қабыл етсін. Келесі алдымызда қуанышты жақсы күндеріміз болып болсын. Алла разы болсын, Шымкент жамағатының атына келген Бағдат ағамызға, Сейітхан ағаларымызға Алланың нұры жолсын. Сіздер де еліңізге түпе болсын, құдай қаласа. Құдайға жолдайық. Ал қос ішектің бірін қатты, бірін сәл кем бұра, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп. Қытайдан келген бауырымыз қалекеңе Алланың нұры жолсын. Ал бірінші бір ауыз дұғаңызбен ары қарай домбыраңызбен жалғастырсаңыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бүгін мақтау әлемдердің Рәбі Сейітхан ағаларынан бүгінгі жасап жатқан тойларыңыз құтты болсын аға. Кешегі беріп жатқан астарыңыз қабыл болсын. Ағамыздың өмірден өткеніне міне екі жыл болып қалды. Дәл уақытында келе алмай сәл кешігіп қалған жайымыз бар. Жаны жәннатта болсын. Осы ағамыздың уағызы менен дұғасы менен қытай елдері шөпте осы иманды қабылдап намазға келгенбіз. Өте жақсы көреміз ағамызды. Әбдіғапар ағамыздың жаны жәннатта, топырағы торпа болсын. Мынау бүгінгі Әли бауырымызға Алла жақсылық сыйласын, екінен бақытын берсін. Босағамен қоса барсын. Бір ән салып көрейін енді. Бүгін ән салмайын ба деп ойлаған, мен мына жақсылық болғаннан кейін бір ән салып көрейін. Жақсы мен жаман деген бір кішкене ғана толғау бар еді. Соны қабыл алыңыздар. Бағанан бері ағаларымыз сөйледі. Көп сөзді қойып, ән өтейік. Бисмилла. Thank you.
bir anan var, kaysa ömürü bu hak bolar. Çaman bir adam var, kaysa erin, bu sıfır canlar mutlular. Jaksı bir var ya bildisi, çanıp bir turan şok bolar. Çaman bir var ya bildisi, hayranda kalan sal bolar. Hedipsiz üstün bulmalar, çürgün necer avlanırlar. Hedipli tanımalarsın, şahsının yersin basına. Ömünün çabuk basına var, askolar basına. Camanda şaksı Allah'ın doladı ısı kalan. Köşük devlet bir evden, bir evde konar canadan. Çalhanmaktan sözü var, akıllı carın şaladan. Şaksı kop senin gülümü, hatadan gelin anadan. Düşünme ruhum sen bese kudur mü kuttun salma ben. Öz kadırın bulmasa hızlı müdür cancam. Biz gününde konaklar devlet kusmuştan karşına. Tazlası gen Allah'ın bir yedisi de karşısında. Özünde de kezek var, ömürdü görüp jasına ol. Neler bir gelip ne getmez, yer jigittin basına ol. Bul jalan eke kelmeydi, şapkanda atın kancıla ol. Basından dәулет кеткен соң, жаман дос келмес қасына ол. Сарқырар сулар саладан, асыл сөз шығар данадан. Орнына келмейді ай, өтірік сөзді жалғаған. Қарыздар болсаң жаманға, тар жерден алар жағадан. Өнерінде өкілдер байлыққа сенім байлаған. Жақсы бір болсай алғаның қоғамды болар жәнжәбе. Жаман бір болсай алғаның үйімнен өтпес жәнжәбе. Балашаған отаның, қоршаған ортаның бауларың. Өкінбесің өмірден осыны ұғып алғаның. Балашаған отаның, қоршаған ортаның бауларың. Өкінбесің өмірден осыны ұғып алғаның. Ой деген екен, Алла разы болсын, Алла разы болсын. Төрлетіңіз қалеке. Ал енді игі жақсылар, мынау төрімізде жаңа осында айтып өткен Батырбек ұстазымыз отыр. Батеке, сонау Алматыдан барша жамағаттың атынан өзіңізді ортаға шақырсақ, сансыз боп сайраннан келген Орынбай ұстазымыз ортаға шақырсақ, Орынбай ұстаз ортаға келсеңіз. Оңтүстіктегі Алланың арыстаны Жарқын ұстаз ортаға келсе. Жарқын ұстаз. Allah'ın oğuzluğu karşısına ortağa gelseniz, hanıge, Orınbay ustaz ortağa gelseniz, Bismillah. Jene Sakin ağamız ben Rinat Boğrumuzla ortağa çağıracağız. Sakin ağa ortağa gelseniz, Rinat Boğrumuz'a digin. Osa Cennet-ül Firdevs-i Karimlik Korunun en belsendi müşesi, en жақыны жанашыны Ринат ұстазымыз ортаға шақырсақ. Бисмиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. Өзіміз білмейтін небір аттарымыз бар екен ғой, енді естіп отырмын. Аллаға шүкір. Алла разы болсын. Мақтаса өлтіріп қойса да мәз болып қаламыз ғой әйтеуір. Сондай халықпыз ғой. Алла мына отбасыға, бұл әулетке
екі дүниенің жақсылығын берсін. Бұл мекендерді Алланың нұры жауған берекелді мекендерден қылсын. Қияметке дейін тоқтатпасын. Ұстаздар бұрыннан әдетке айналған қандай бір жақсы амал болса, дастархан жайып бүкіл елді шақырады. Біз той жасаған кезде, біз арнаулы, бізге біз өткізген береді ау деген, точно береді дегендерді ғана шақырамыз. Күдіктілерді шақырмаймыз бірақ. Расхат қылмайсын. Бірақ осы кісілер той жасаса, дастархан жаятта бүкіл халыққа келіңдер деп шақыру жібереді. Сөйтсек пайғамбар саллаллаху алейхи салам айтқан екен. Танығанға да танымағанға да тамақ бер. Танығанға да танымағанға да сәлем бер. Адамдар ұйықтап жатқанда, біз ұйықтап жатқанда әдеттегідей. Түнде тұрып Раббыңа құлшылық қыл. Амандықта жәннатқа кіресің дейді. Танығанға, танымағанға да сәлем бер дейді. Осы енді мынау ұстаздардың алдында дін жайлы айтқан менің ұят боп қалар, масқара болар. Мен осы қазақ жайлы айтайын. Қазір бізде осы жігіттердің арасында бұл жерге енді ең Қазақстанның тақуалары жиналып отыр қой қазір. Осы біздің арамызда мына бір нәрсеге мән берілмейді. Шақырған жерге біз желание болмаса бармай қоя саламыз. Байқайсыз ба? Шақырған жерде кейбір жігіттер өзімізде сондаймыз ғой. Чөпті барғым келмей тұр дейді. Сөйтіп бармай қоя салады. Сөйтсек қараңыз. Ағайындар, шақырған жерге бару себепсіз болмайса екен. Себебі жоқ болса бару уәжіп екен. Өйткені ол кісі сізге бір орынды дайындап, қанша шығын жасап, сізді адам құсап, адам келеді ғой деп, сізге арнайы дайындалып отқан жерге бару, бұл міндет болады екен ғой. Егер себепсіз қалатын болсақ, біз күнә арқалайды екенбіз. Бұны осы жамағатқа, сіздер оны істеп жүргендеріңізді білеміз ғой, ар жақтағы адамдарға айтсақ деп жатырмыз. Себепсіз қалып кетуге болмайды. Және мына бір бұрмаланған сөз, тойға барсаң тойып бар деген өтірік сөз бұл. Сол дастарханға барған кезде әдептен болады екен, сол дастарханның молынан жеу. Сізге арналып жайылған дастарханды жеу, міне әдеп. Ана жерге барып, деп кекіріп, үйден жіп кебетін, неғып келдің дейді ғой, неғып келдің ол тойсаң, неғып келдің. Мына дастарханды не үшін жайдық? Дастарханды сіз жесін деп жайғаннан кейін, ол жерге тойып бару әдепсіздіктен болады екен. Қараңызшы, біздің қазақтың жеті жарғысы болған. Ана қазір кейбір адамдар жүр ғой, қазақ ондай болған, қазақ бұндай болған деп әр жаққа бір тартып анау, аспанға ұлып жүргендер бар ма, көк таңыр, ақ таңыр деп. Бірақ шын қазақтың жеті жарғысын бәрі мойындайды. Сол жеті жарғының ішіндегі бір қызықты айтайын. Сол заңды жазып жатқан біздің аталарымыз сол жерде жазған екен. Құдайы қонағын күтпеген адамға 25 қой айыппұл салады екен. Таны танымаған қызық емес. Көшеден өтіп бара жатқан бір адам біреудің үйіне келіп жеті жарғыда осы жазылған екен. Қараңыз, біздің аталарымыз дінді ұстанған ғой бұлар. Енді ол тәңірі қонақ деп тұрған жоқ, көк тәңірдің деп тұрған жоқ, Құдайы қонақ. Көшеден өтіп бара жатқан адам көшеде қалып түнде келіп, кез келген біреудің үйіне кіріп, мен Құдайы қонақпын десе, күтпей қойса, ана адам барып, қазыға барып шағымданса, мынау үй мені Құдайы қонақ деп күтпеді деп. Сол кездің қазылары жаңағы үйге 25 қой айыппұл салады екен Құдайы қонақты күтпеген үшін. Мен біздің қазақ осылай дінді ұстанған халықпыз. Міне осы отбасыға Алла разы болсын. Артық ақыл айтып кетпек, мен де ұстаздарымыз күтіп қалды. Алла екі дүниенің жақсылығын берсін. Жақсылықта жолығайық. Алла разы болсын баршаларыңызға. Алла сізге де разы болсын, ұстаз. Ассаламу алейкум. Ва рахматуллахи ва баракатух. Бүгінгі осы шаңыраққа шақырғанда лапай деп келген баршаңызға құтты берекелі той болсын. Енді той Абдығаппар ұстазымыздың
Muhammed Ali balamızın toyu. İki yaş vakti olsun. Japon ağa. Kelin olsa avletke kıttı kelime olup gelgenlerden olsun. Ustazlar söyleyip atır. Jarkınımız öte bir keremet. Kazak doğalı әңгімесін айтып кетті. Біз атанып барған үйіне келіп келетінбіз. Азаннан кешке дейін қонақ. Ойлайсың ғой, қалай күте береді ғой, жеңгеміз. Үйге бір қонақ шақырайын десең, әйелің мың рет сөйлеп кетеді ғой. Яғни ертерек айтпайсың. Қалай келеміз? Қашан да тамағы дайын. Ол келе жатыр деп айтпаймыз. Келеміз, алхамдулла. Allah Ta'ala kutlu biri geldi olan buna o cana gelgen Ali balamızdan kilini de Bahtgül cinçemizde son day kolu aşı gelgen konağın canrap kutu alıp tamamen bir edin sol biri geldi geldirdi olsun. Barşanızda kişiye bugünkü отырыстар құтты берекелі болсын. Жастар бақытты болсын. Сөйлей берсек, сөз көп қой. Бір адам өмірі жетпейтін Абдығапар ұстаз туралы, осы әулет туралы, бір адам өмірі жетпейтін тарихи әңгімелер жазуға болады. Сол тарихтың кішкентай бөлігі болғанымызға қуанамыз. Осы жаңа туылар төртеп еді деген сот төртеудің қасында жүргенімізге Аллаға шүкір дегенбіз. Алла ол кісілерді, өткендерімізді рахымдасын. Абдығаппар, Абсаттар, Абшүкір, Закария, ұстаз, бауырларымызды Алла рахмет алға болсын. Жастарымыз бақытты болсын. Алла тоғандарымызға ұзақ өмір беріп, еліміз тыныштықта, амандықта болсын. Бұл тыныштық деген нығметі біліп қойып, сол тыныштық нығметімізде осында үлкен ұлан ғасыр тойлар болып отыр. Сол нығметпен Алла Тағала қазақ елімізді ажырап қоймасын. Алла баршамызға тыныштық берсін. Ассаламу алейкум. Әділет жамарат. Той құтты болсын. Әбшіқтарға. Той болған, той болғасын. Өшілай болған жақсылықтан не бір бақыласа, іске асып, Алла қабылдайды, Алла қаласа. Тойдан тойға мінесі жетеді. Ауду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи аллази хадана ли хаза ва ма кунна линахтадия лаула ан хадана Аллах. والصلاة والسلام على سيدنا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم ثم أما بعد السلام عليكم تويش القوم قذر مناو ده قذق دي وايد جادروا أكو قصص كل جد وطاننا أيرغان يير جد تنداو باسا سوز جد إشيب جيب وطنگا برا قلاقتارمز عمي مني بس енді еврадан да доллардан да қымбат болған бір сыйлық бар. Алтын бриллианттан да осы әулетке ең үлкен сыйлық. Ең үлкен сыйлық. Ол исламның бірінші парызы болған «Ла илаха илляллах Мухаммаду Расулах» деген калима. Осыны бір дауыстап айтайықшы бәріміз. Кәне, бисмилла. О, жаңа шулап отырған ер азаматтар қаяқта дауыстап? Дауыстайық, кәне, бисмилла. Ер кезде күшке шейін, кәне, бисмилла. Әп, бәрекелді, міне. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ең абзал Құранда да келетін аят, ең ол абзал сөз осы калима. Ең абзал сөз. Расулла сайсам бір күн үйге кіреді. Үйге кірпесе, жақсы көңілді үйде көреді. Айшанымыз көріп қалады. Я Расулла, маған бір дұға қылғышы. Аллахумма ғфирли Айша. Ей, Раббым, бір Айшаның
Künasın kişirsin. Cennetten onun bir. Kabrın nurlandır. Bolkan, bolaşak günahların kişirin bunu. Cennette bana nasip ettim dua etin. Sonra Ayşe anamız kuana. Ya Ayşe, buna dağım seni kuantı mı dediğinde? Subhanallah, ya Resulullah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem casavatkanda kalay kuan baska değil. Kalay kuan baska. Elbette sonunda Peygamber Ziya Ayşe vallahi de Allah'ın adı ben kasam için ant şeyimin dedi. Men osu duğanı ümmetimi 5 mezgil namazımda üzmeyi casayım. 5 mezgil namazımda üzmeyi casayım dedi. Sonunda muhtaram cemaga. Şimdi biz sol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat erdayım ayıçırız mı? Yok. Omuttur cümle de onu. Sonunda Resulullah'a da salavat aydamız. Benim emrime konuşulup oturumuzdan. Allahümme salli ala sayyidina habibina Muhammed ve ala ali sayyidina habibina Muhammed. Daha usta Allahümme salli ala sayyidina habibina Muhammed ve ala ali sayyidina habibina Muhammed. Allahumma salli ala sayyidina habibina Muhammed ve ala ali sayyidina habibina Muhammed. Mine ağayınlar olsunday toyda bereke olar. Әйтпесе қазір мешіт салынса, медресе салынса, бишаралар көбейіп кетті анау комментарий жазады. Керегіне завод сала бермей ма? Керегіне балабақша самай ма? Мектеп самай ма? И ана жынханалар салынып жатыр, неге соған айтпайды? Неге айтпайды со? Көбейді шын сөз айтсаң сенбейтіндер, тентіреп теріс жолда терлейтіндер. Konakka bir şakırsan cidik bilir. Namazga bir şakırsan kirmeydin derdi. Adam göp duraj oldu karamaydın. Bet bulup, bet kurup kumulağa karamaydın. Mekke'ki yolga akşa tapmağın men. Jerdin şıkıs batısın aralaydın. Toy toylap mene vergen şal kemperler. Den sağlığı namazga caramaydın. Toyda ortanı vermeydi. O seksene gelip al. Şaytan kısaptırıp sekendigin kizde. Al ben namaz okumaysın. Ayağını kaksayın. Белі құрқыр жарамайып дейміз. Кім өмірде мәңгілік тұрақтаған, күні жетсе жан таңнен жырақтаған, бастық бүндеп, байымын деп кеуде керме, көрмен төрдің арасы бірақ қадамдар болды. Ағайындар сондықтан осындай орталықтардың көбейгеніміз қуануымыз керек. Неге? Себебіміз Алланың айтқан істеп жатырмыз. Құранда стайзбилла, кунтум хайрул умматы дейді, ухриджат линас. Сендер үмметтің ең кереметі болып шықтыңдар да. Үмметтің ең кереметі болып жараттымын. Тамыруна бин мағруф. Бір-бірлеріңді жақсылыққа шақырадым болып. Ватаны хауна әлел мүмкар. Жамандықтан тиятын болып бейді. Ваты менуна билла. Алланы бір дүрме шақырдыңдар дейді да. Біз сол үммет бізді қайды. Біз сол үммет біз алхамдулла. Аллаға шүкір етейік сол үммет болғанымызға алхамдулла. Соған бір Аллаху акбар деп такбир айтып қойшы. Аллаху акбар. Hep bereket. Sonda ümmet programımıza biz kuvanayız inşallah. Peygamber de asıl zattım. Allah'dan geldiğin hak kelamını çekeceğim. Mümin ol canaldığımız. Karan kişi. Hey namazın doğrusayış. Hey kurasan kustasayış. Urluk casanmasayış. Ha mi işte son aydama? Medresede son aydama? Niye ayda ben odan basa? Karan kişi. Buna arman. Kuanışmayıp bağırımızdan kazırıp vağızıcır bu Allah razı olsun. Sol bağırımız ayda. Керемет айтан. Қараңыздар, 5 шіркеу бар етті. 10 шақты шіркеу етті. Қана Құланбай қажы салдырған мешітке дейді. Қазір соның біреу ақ қалды. Қалмады дейді. Бір мешіт қана қалды дейді. Қарқаралыда. Мынау мешіттер иншалла қияметке шын дұрсын иншалла. Қияметке шын осы жерден қари, хафид, алим бар шығып, осы Қазақстан елі жасап, жаңа Қазақстанымыз дамып, иншалла егеменді еліміздің бейбітшілік заманы ақыр заман қияметке шын жалғасын иншалла. Ал енді ағайындар, мен Әбдіғаппар ұстазым туралы қалай айтпай кетемін? Қалай айтпай кетемін? Жүрегім жылайды. Уағызын көремін.
bölgen bulak-bulak jasağar. Intıma, birlikke şakramay. Topalan babatkanda ışık adam sılmay kal. Kel almadı. Bırak. İki ay ötken mümkün. Bir aydan kem özümde alıp kalma. İki ay ötken mümkün ustazım tüsüme gürt. Karagasım şalvar. Ak kölek. Basında mürüyulu takıyası men. Bateke bir kelip getmedim oyge. Yıktay olmadı. Bu kalay buldu kendi. Bərin kastan çetip geldi. Bırak. Kasırına bir tübatın arıstan et. Asadullah Hamzalar'ın ızbasarı et. Cürek dese cürek vergen, oy dese oy vergen, fikir dese fikir vergen, zikir dese zikir vergen Allah'a. Batırlıkı da vergen, o attılap var et. Kılmız tübatın adamı görse, тиісті орнына хабарламасын, сен де қылмыс керсің деп пайғамбарсан хадисін айтқан ол аттысаттар еді. Авария болғанда жүрегіне құранды қысып қайтыс болған ол Абдышүкір ағамыз. Аптасай осы жерде бір ай ауырып жатқанында İmam men İslam men menin cürelimi yem vergen, nar vergen, o Zakariya et. Atkabbar ustazdın ısın basıp gele jatkan. Mene sor, terbiyeye iye, ağzında dualı sözü var, o vaydatı canına. Ayrılıp kaldı. Bir kem dünya, şer ağamız aytkanday, bir kem dünya. Bırak, Abjapar bolgun inşallah. Ortamızda alıp kemi bol, aman jürsün dep, jürgen jerimizde dua etemiz inşallah. Kim ne dese o desin balalar. Meşit tüsün, medrese köbeysin, alhamdulillah. Solardın bärine biz dua etik, kuanayık bağırlar. Men karaymın, kazırgı tanda mınav. Artılar kazatlılar köbeyip bara jatır. Біреу комментарий жазады, керегі не оның? Ол мешіт дегені керегі жоқ қой, мешіт деген не ол? Мектеп, бала бақша салмай ма, зауыт салмай ма десе, арттан кетеп жүрмасы. Я, дұрыс, дұрыс. А неге сонда біз қанды шықпа айтпаймыз, әл көке? Сен ба салып атқан? Зына қаналар, арақ қаналар көбей батқан неге сонда айтпайсыңдар? Дейтін біз бауырлар, неге бізде шықпаймыз? Biz de inşallah bağırlar mu'min Müslümanımız. Beş nersi var, beş nersi. Eğer de Allah'tın hakkını İslam'a tiltigisen korga. Otanına tiltigisen korga. Rızba. Mal mülküge koltuksa korga. Bala şakanını korlasa korga. Beş işini eken bilesidir mi? Baygın varsa hocam etkin. Namısındı korga diye, namısındı. Mümin Müslümanlar, bizden namısımız ol ne? Ol meşit. Bizden namısımız Kur'an. Bizden namısımız Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Osını biz korkuğa jaralım inşallah bağlılar. Korkuğanda kalay korkuğumuz gerek. Tilmen, balagatta batırma, biz de tilimizden cevap verin. Ey, şarmende bol kettime, şarmende bol kettime de. Anam, şakar matamızda atkızgan kime? Bilesiniz mi? Kılıvetke getkende şakarım atkabızı atkızgan kim edin? Sonday bop getmeyin adaylar inşallah. Dinimiz körkeyip, meşitler köbeysin, medreseler köbeysin, zavutta salınsın, mektepte salınsın, bala bakşada salınsın. Hiç kim ona karşı edin. Abjapar köke, now, sizden ne mereginiz koy? Ali Balapan'ın inşallah üylenip atkana kuanmadırmın. Kişkentay bala bu, Almatlı özümüz kütüp algan edin. Bir келгенде атты халық мен біраз қауларға барып енді Али үйленді дегенде машалла деп қуандық. Айналайын Алижан, келін келісті болсын, салихалы болсын. İbrahim Халиулланың, İsmail Алейхиссаламның
Atajan, Kökejan деп суу берген келинди келин болсун, кабыргасы түзүү болсун, керегеси кең босагасы берип болсун. Энди бир кызыкты да бир айтып кетип келип тур. Бир айел чагымдан молдага кетти. Эми молдаке мына менин күйөөм тыңдамайт деди. Ошо тыңдамайт. Акча бер десем бермейт, ананы истемейт, мынаны истемейт деген. Сонда молдаке айтыпты, маган арыстанның мұртын кесіп алып кел депті. Бір ай өткеннен кейін әлгі қатын арыстанның мұртын алып келді. Таңғалып ей, субханалла. Шынымен арыстандық па десе, я арыстандық деп айтты. Қалай істедің бұны десе, алыстан барып еттіліп кетті деп айтты бірінші күн. Арыстан әлде тұрып келді. Хоп, бір жейді екен дейді. Содан тағы жақындадым арыстанға дейді. Бір 20-30 метрге іліп кеттім, тағы жетті. Одан 5 метрге жан тағы іліп қойдым дейді. Күндердің күні басын сипап тұрып береді бұл мен етті. Содан бір күні менің аяғыма басын қойып тұрып ұйықтайтын болды. Сол бойда тарс етіп кесіп алып керек. Сонда молдекең е, бейшара-ау, анау жыртқыш арыстанды көндірген бір байыңды көндірмей жүрсің ба деген екен да. Сол сияқты әлхамдулилла. Арыстандар аман болсын иншалла. Ағайындар ау, арыстанға келіп айтқан екен ғой. Ит келіп айтты дейді да. Е, арыстан, немен шығасың ба деп айтты. Арыстан қойсайшы деп айтты, қойсайшы. Сөйтсе онда өсек таратам деп айтты. Қандай өсек десе, арыстан иттен қорқыпты деген өсек таратам деген ғой. Сонда арыстан ғана ғой, ағайындар. Арыстандардың ішінде арыстан итпен төбелесіп деген күлкіге қалғанша, иттердің ішінде арыстан иттен қорқты өсекті жеп жүрейін деп айтты дейді ағайындар. Сол сияқты арыстан болайық, әлхамдулилла. Ит рет керуен кешеді дейді, дін исламымен тоқтап қалмайды. Арыстан болып жасасын қазақ елі, аталарымыздың жатсам алла, тұрсам алла, тұра алмай қалсам астағфирулла деген сол аталардың ұрпағы, пайғамбардың үмміті, алланың сүйген құлы болып аман жүрейік. Әлидің тойы той қаласын, Әбдіғаппар ағаның немерен үйреніп деген сол тойларға бәрімізге келуді алла нәсіп етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алла разы болсын, ұстаз, алла разы болсын. Ал, ең жақсылар, енді Аллаға шүкір жатқан аналар рахмет жүрді деп жатсалар. Шүкірлікті Аллаға рахметті зікірді салауатты біз осы ұстазымыздан үйрендік деп жатсалар. Бұл ел болса келген қонаққа рахметті айтып разылығын білдірсіндер. Осы сыманатты әлеуметінің көш жақшысы Абыз Ақсақалы барша қазақ мұсылмандарының көсемі ұстазымызды ортаға шақырайық, Әбдіғаппар ұстазымызды. Ұстаз, бісміллә, тойыңыз құтты болсын, той той қаласын. Әуз биллахи мин шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим. Әлхамдулилля, әлхамдулиллахи раббил аламийн, вәл ақибату лил муттақин, вассалату вассаламу аля сайидил әвәлиин мухаммадин, вә алихи вә асхабихи әжмәин, амма бәд. Құрметті қонақтарым, қаншалықты жұмыстарыңыз болса да, мұсылманда мұсылманның атақсы бар, соның бірі шақырса келу деп. Қанша жұмыстарыңызды қойып, біздің құтты қонағымыз болғандарымызға бәріңізге рахмет. Сіздер бәрекестер, біз барыңыз. Сіздер бәрекестер осындай істер болып жатыр. Майлы қожаның бір сөзі бар ғой. Тау басында жел жүрер, жол үстінде ел жүрер. Мынау жатқан қара жер, кезегімен жеп жүрер. Әкесі өлсе орнына, баласы нөбеттеп жүрер. Орнында бар мыналар,
Kudaya şükür deyip yürüyer deydi. Allah Subhanahu ve Teala bağırlarında birinin teyin birinin asada ornunda bar oğlar degende bärinin orında ballar kaldı. Mine Abdiğaffar'dan besini var. Sonun eşincisi Ali. Maşallah Ali Turu Abdiğaffar'dan jigitin degende özü. Bilal Abdiğaffar'dan sol yürüdeki vaqtının özü. Elhamdülillah onlardan gene üşülleri var. Müskenlerimizde Allah Subhanahu ve Teala rahmet nasıl? Barımızda rahmet. Sol müskenlerimizde bir Kur'an okutup olsa ve sol Kur'an'dan keyin batağı kılıp türüp beş namazını okuyorsa beş namazını da vakti olup kaldı. Elhamdülillah Astana'dan da Aktöbe'den de Өскеменден де Қазақстанның бар жерінде қонақтарымыз келді. Баршаларыңыздың қадамдарыңызға қасқанаттар. Үйлеріңізге берекеттер, отбасыларыңызға хидаят берсін. Раббым, осы біздерді құрметтеп, ұзақтан жақыннан келген қонақтардың қадамдарына хасанаттар бер. Үйлеріне берекеттер бер. Отбасыларына хидаят бер. Раббым, біздердің жалғыз жақсылықтарыңызға келсін. Біз де олардың жақсылықтары барымызды нәсіп қыл. Раббым әсіресе мынау менен қажда болған Қытайдан келген бауырларымда екінің жүздерін жарық қыл. Бәріңіздің бәріңіздің жүректеріңіздегі қайырлы тілектеріңізді Алла қабыл қылсын. Аллаһу акбар. Садуғас Құран қарып Құран оқыса деп ниет етіп жатыр. Мұхаммеджан ұстазымыз құдамыз дұғасын қайырса деді. Bismillah. Al. Müslüman kavmi, dostlarına jaygasınızdır. Euzubillahi mineşşeytanirracim. Allah'u Allah'u
Kırmızı'da Yerbaz, Aslanaz, Nasutanay deden Abray Mazan, Abray Suazımızdan da Kıbal Saktır'ın niyetimiz var. Hani Salih Allah'a ufaktan olur nesilsin. İlk aksa. Barışanızda...